Сәлем баршаңызға. Бүгін керемет осындай шоколадты торт дайындаймыз. Шоколадты болғанымен құрамында шоколад мүлдем жоқ. Дәмі тіл үйіреді, жұп-жұмсақ әрі сулы, яғни влажный торт. Каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алда көптеген жаңа рецепттерді бірінші болып білетін боласыз. Сонымен қатар осы видеом ұнаса лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыз. Мына кесіндіде керемет көрініп тұр. Корждары өте жұмсақ, әрі кремі өте нәзік. Ал енді кірісейік. Алдымен жұмыртқаның сарысы мен ағын бөліп аламыз. Жұмыртқаның ағына шым-шым тұз салып, көпіріп ағарғанша миксерлейміз. Көлемі ұлғайып ағарған соң үстіне қанттың теңдей жартысын қосып, тағы да миксермен араластырамыз. Бисквиттің жұмсақ әрі пышны болуы осы сіздің жұмыртқаны қаншалықты жақсы миксермен араластырғаныңызға байланысты. Сондықтан жұмыртқаның ағын до твердых пиков араластырамыз, яғни ол лопатадан немесе венчиктен түсіп кетпеу керек. Сосын жұмыртқаның сарысын миксерлеуге көшеміз. Бұны да кішкене миксерлеген соң үстіне қалған қантты қосып, жақсылап араластырамыз. Араластырған сайын жұмыртқаның сарысы ағара бастайды, яғни түсі кәдімгідей ванильный түске айнала бастайды. Сосын үстіне суымызды қосып, жақсылап бір араластырып жібереміз. Құрғақ заттарымызды дайындаймыз, яғни какао, ұн, қамыр қопсытқышты алып, барлығын бірге араластырамыз. Жұмыртқаның ағына сарысын қосып, тағы да миксермен жақсылап араластырып аламыз. Көлемін анау айтқандай жоғалта қоймайды. Сосын үстіне құрғақ ингредиенттерімізді салып, лопатаның көмегімен астынан үстіне қарай араластырамыз. Асықпаймыз. Бір келкі шоколадты масса шыққанша араластырамыз. Барлық құрғақ ингредиенттерді алдын ала елгезектен өткізіп алсаңыз, ешқандай түйіршіксіз шығатын болады. Диаметрі 22 сантиметрлік формамыздың астына пергамент қағазын төсеп, шоколадты массамызды салып, қызып тұрған пеште 180 градуста 30-35 минут пісіреміз. Бисквит пісіп жатқанда кремді де дайындайтын боламыз. Асты қалың ыдысымызға жұмыртқа, қант және де қойылтылған сүтімізді құйып, жақсылап араластырамыз. Оның үстіне ұнымызды салып, тағы да ешқандай түйіршіксіз бір келкі болғанша араластырамыз. Оның үстіне сүтіміздің аз ғана бөлігін құйып араластырамыз, сосын тағы да қалған бөлігін құйып араластыра береміз. Яғни ешқандай түйіршіксіз болуы қажет. Дайын массамызды отқа қойып, қоюланғанша араластыра береміз. Венчикпен тоқтаусыз араластыруымыз қажет, сонда ешқандай түйіршік болмайды. Крем бір бұрқ етіп қайнағанша араластыра береміз. Сосын өте қою осындай масса шығады. Оттан аламыз. Осы уақытта бисквитімізде пісіп қалады, оның піскенін осындай ағаш шпажкамен тексереміз. Кремді дайындаған ыдысымыздан алып, басқа ыдысқа саламыз. Толықтай суығанша күтеміз. Суыған креміміз нәзік болу үшін миксермен бір жақсылап араластырып аламыз. Сосын үстіне үй температурасында тұрған жұмсақ сары майымызды салып,
тағы да араластырамыз. Қатты көп араластырып жібермейміз. Нәзік формасын сақтайтын крем болғанға дейін араластырамыз. Қатты араластырсаңыз майы шығып кетуі мүмкін. Пропитка дайындайтын боламыз. Сүтке 2 ас қасық қант ұнтағын қосып араластырамыз. Толық суыған бисквитімізді формадан шығарып аламыз. Бисквитті 2 бөлікке бөлеміз. Жұмсақ, влажный болып шығады. Бисквитімізге пропиткасын үстіне құйып шығамыз. Сізге егер влажныйлығы ұнаса, үстіне пропитка құюдың да қажеті жоқ. Пропитка құйған соң үстіне барлық кремімізді салып, үстін тегістейміз. Сіздер осындай кондитерлік кольцо немесе бисквит пісірген формаңызды қолдансаңыз болады. Әбден тегістеп болған соң үстіне бисквиттің екінші жартысын қоямыз. Оны алдымен тағы да пропитка жасап аламыз. Пропитка жасауы атап өткенімдей, тек қана өз қалауыңызда, егер сізге бисквиттің влажнылығы ұнаса, қосымша пропитка жасаудың қажеті жоқ. Екінші бисквитті бетіне жапқан соң, кішкене қолыңыздың көмегімен басып түзулеп жіберсеңіз болады. Немесе мен сияқты осындай затты қолданып түзулесеңіз де болады. Бұл менің лайфхак болсын. Сосын үстін пищевой пленкамен жауып, тоңазытқышқа кемінде 2 сағатқа қойып қоямыз. Шоколадты помадка жасауға кірісеміз. Какаоны салып, үстіне қантымызды салып, 1 ас қасық ұнды салып, араластырып аламыз. Оның үстіне 6-7 қасық сүтімізді салып, тағы да жақсылап араластырып аламыз. Дайын массамызды отқа қойып, тоқтаусыз араластырып отырамыз. Қоюланып еріген шоколадқа ұқсайтын кезінде үстіне бөлме температурасында еріп тұрған сары майымызды қосып, 1 келкі болғанша араластырамыз. Менде кішкене қатты қоюланып кеткен соң, мен үстіне кішкене сүт қосып жібердім. Осындай түсі әдемі шоколадты масса шығу қажет. Басқа ыдысқа салып суығанша күтеміз. Бөлме температурасында суытсаңыз болады, немесе қаласаңыз подоконникқа қойып қойсаңыз да болады. Тоңазытқыштан дайын тортымызды алып, кольцодан босатамыз. Крем корждарына сіңіп, өте дәмді болады. Бетіне шоколадты помадкамызды алып, салып, бетіне жан-жағына бірдей жететіндей етіп жағып шығамыз. Осындай керемет шоколадты торт шығады. Мерекелік дастарханыңыздың көркі болады, және де балаларыңызды, үй ішіңізді қуантуыңызға да болады. Астарыңыз дәмді болсын. Сіздермен болған Құндызай.